Алматы облысы Жамбыл ауданы Ақсеңгір округы Жайсаң ауылының 100 шақты отбасы ауылдың іргесіндегі мал жайылатын жерді жеке кәсіпкер айдап тастады деген наразылықпен ауылдың ортасына жиналды. Ал бұл отбасылардың негізгі күнкөріс көзі осы мал шаруашылығы. Ауыл әкімі де келіп, даулы мәселеге қатысты екі тараптың пікірін тыңдап шешім шығармақ болған екен. Әкім келгенімен күткен жиналыс болмады. Жалпы пайдалануға 10 мың гектар жер берілген. Барлықтарыңызға бөлініп берілген. Қандай жайылым жерді сіздер нетіп отырсыздар? Жер жоқ. Жер жоқ, шығып айтпайсың ба? Қарап тұрсың. Қайсында жер бар гектар? Ана құрған айдап тастады, оны алған жоқ. Оны алған жоқ. Босқа жыртып тастады. Жиналған тұрғындардан тілшілерді кім шақырды деп бірнеше рет сұраған ауыл әкімі Ержан Қосымшалов тұрғындар ортасынан асығыс кетіп қалды. Өзін медеу коммерс жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас маманымын деп таныстырған азамат дау туындаған жайылым жердің құжаттарын көрсетіп, ауылға жақында ферма салынады. Бұл жерде мал азығын дайындап жатырмыз. Сол үшін мемлекеттік бағдарламамен 49 жылға жалға алдық дейді. Әкімнің айтты, әкім, мына ауыл кішкене шұбылабадыр. 100 метр суприн жасады. 100 метр емес, ана ағаш дедім. Мен 100 метр суприн жасадым. Енді барып егінді көрсетейін сіздерге егіп алған. Бұл просто еріккеннен егіп алған жоқ. 1000 бас сауынбалы сиыр соның ем шөбі дайындалып алған. Тұрғындар өткен айда ғана жыртылған жерге ендігі мал жаю мүмкін емес дейді. Ал кәсіпкер жалға алған жерге кірген малға айыппұл салынады екен. Арсанбек Тағаев бұл әрекетін заңды деп түсіндірді. Былтырға дейін егінге түскенге малды қамағанға штраф жоқ еді. Бұл елден басса ол заң күшіне мінді. Сол заң күшіне мінгелі біз ол жұм алды қамауға правамыз бар. Тұрақтамағаны. Осы жерде тұрам, имене жерде. Өткен алдыңғы жылы осы жерде жүгері салып, менің де бір сауып отырған жалғыз сиырымды айда ұраға түсіріп қуып, өлтіріп тастаған. Оны да жаздырымға әкімге айтқан мені. Мынадар обалдық бетті мені. Әзір тауықтың жұмыртқасын сатып, сүт сатып үшін. Жоғарғыларының айтуынша ауылдың маңына жалға беруге, сатып беруге, жекеге бере салуға болмайды деп атыр. Майда барып жиналыс ашып осын лажын айтып едік, екеу ыңқарласып ойбай, ана жерді беремін сендерге бұзауларыңа. Енді келіп алып, мына жерде мен 100 метр тастап қойдым деп. Бәрің келіңдер деп жатыр, ал келгенді істегені мынау болса бұлар қайтып келеді енді. Біздің бетімізді біріміз жыртып отырмыз, қара жерге таласып. Келген бауырларды жаңағы міне сыртқа неғып жер жоқ. Шамамен бір сағатқа созылған жиынның соңында жанжал шығып, жағаласқандар да бар. Нұрлан! Наразылар енді Нұр Отанға, аудандық әкімдікке және сотқа шағымданатындарын айтып тарқасты. Алматыдан 75 шақырым жердегі Жайсаң ауылында 400-дей отбасы тұрады. Олардың 100 шақтысы оралмандар. Ақсеңгірде бұған дейін де жер дауы болған. Нұргүл Тапаева, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.